нәпсінің азғыруы бар және шайтанның уәсуәсі бар. Екеуі де жаман нәрсе, бірақ та нәпсінің азғыруы бөлек, шайтанның уәсуәсі ол да бөлек. Түсінікті болу үшін мысал келтірейін. Нәпсінің азғыруы ол былай, бір жамандыққа шақырады. Мысалы, бір кісілердің жаман әдеттері бар, оны тастай алмайды. Мысалы, түрлі жаман кинолар көреді, немесе қыздардың ауреттерін көреді, көңілге ұнайтын нәрсені жасайды. Біреулер көп тамақ жейді, біреулер көп бос уақытты бос нәрсемен өткізуді қалайды, біреу төбелес көреді, біреу бокс көреді деген секілді. Яғни сол нәрсені күнделікті жасауға үйреніп қалған, оны тастай алмайды. Осы нәпсінің азғыруы дейді. Яғни нәпсінің азғыруы бір нәрсеге тәуелді болып қояды, соның құлы секілді болып қалады, қолы байланып қалады, оны тастай алмайды, тастауға әлсіз, күнделікті соны жасайды, білет, күнә екенін білет, бірақ соны жасай береді. Және күнделікті айтады, бүгін тастаймын деп, бірақ тастай алмайды. Бұл нәпсінің азғыруы. Бұл жаман нәрсе. Алла сақтасын. Оған күш-қуат керек, Алладан пана сұрау керек, күнделікті дұға жасау керек, намаздан кейін дұға жасау керек, зікірлерді көбейту керек, Алланы көп еске алу керек, шыншылдармен бірге болу керек. Сол жаман әдеттен айырылу үшін. Ал енді шайтанның уәсуәсі былай. Жаман түрлі ойлар келеді. Ол ойлардан құтылсаң, тағы да жаман ой келеді. Шайтанның уәсуәсінен біліммен құтылуға болады. Білім алып ізденіп, ал нәпсінің азғыруынан кейде білім жеткіліксіз, амал керек оған. Сол үшін нәпсінің азғыруы шайтанның уәсуәсінен де ауыр келеді негізінде. Алла Тағала бұл екі жаман бәледен бізді сақтасын.